Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін психология пәніндегі ғылымындағы тағы да бір ой толғандыратын лекцияның дәрістің бірі іс-әрекет психологиясы. Іс-әрекет тіршіліктің жалпылама сипатын қамтыған адам қоғамындағы белсенділік өз ерекшелігіне орай айрықша көрініске ие құбылыстың әрекеттің бірі. Бұл белсенділік көрінісін іс-әрекет деп атаймыз. Іс-әрекет психологиясы. Іс-әрекет адамның іс-әрекеті өте күрделі құбылыс. Оның қырлары әртүрлі ғылымдар зерттейді. Әлеуметтік мағынасын қоғамдық ғылымдар зерттесе, физиологиялық механизмдерін физиология ғылымы, ал психология іс-әрекеттің психикалық болмысын танумен шұғылданады. Қажетсіну адамда барша тіршілік иесі сияқты белсенді іс-әрекетке келтіретін күш бұл қажетсіну. Яғни, индивидтің өзінің тіршілік және дамуының қажетті жағдайларына тәуелділігінің көрсеткішін байқатады. Сәрекет түрлері. Сәрекеттің негізгі үш түрі бар. Ойын, оқу, еңбек. Ойын сәрекеті баланың негізгі айналысатын ісі. Бала ойын арқылы қоғамдық тәжірибені меңгереді, өзінің психикалық ерекшеліктерін қалыптастырады. Ойында қоғамдық ұжымдық сипат болады. Ойын сәрекеті баланың негізгі жемісті іс-әрекетінің бір түрі. Баланың ойындағы белсенділігі мен келешектегі өмірдегі белсенділігі кейде сәйкес келеді. Ойында белсенді бала өзінің таңдаған келешекте кәсібінде, мамандығында белсенді өте белсенді тұлға болып белсенділігі қалыптасады. Келесі іс-әрекетіміздің түрі оқу іс-әрекеті. Оқу іс-әрекеті бұл жас адамның қоғамда ғасырлар бойы адамзат жинаған асыл мұраларды, білімдерді және дағдыларды меңгеруге арналған процесі. Білім алу арқылы ақыл ойын, дүние танымын, дене еңбектерінің тетіктерін меңгереді. Оқу іс-әрекеті ол ой еңбегімен айналысу деп аталады. Оқу іс-әрекетінде адамның рухани дүние танымы, көзқарасы, адами қасиеттерінің ерекшеліктері осы оқу іс-әрекетінде қалыптаса бастайды. Келесі еңбек. Еңбек адамның материалдық, моральдық ерекшеліктерін бір жерге қанағаттандыратын негізгі адам үшін негізгі іс-әрекеттің бірі осы еңбек болып табылады. Себебі еңбек адамды адам ететінде еңбек осы. Адам психикасын қалыптастыруда шешуші рөл атқаратын әрекеттің бірі еңбек. Ол адамның тіршілігінің арқауы, оның өмір сүруінің басты шарты болып, яғни адамды адам ететін еңбек болып, адамның күні еңбекпен болады деген үлкен мағыналы ұғымның, яғни ойын дәлелдейтін осы еңбек іс-әрекеті. Психология ғылымында осы үш негізгі іс-әрекет бұл адам өміріндегі үлкен алатын қажеттілік, яғни үлкен алатын адамның мүдделі істерінің бірі болып табылады. Осы іс-әрекеттерді көп жағдайда мәңгілік категориясына да жатқызуға болады. Себебі ойын іс-әрекеті балалық кезіндегі ойнайтын ойыны болса, ойын іс-әрекеті ол жойылып кетпейді. Құрметті студенттер, ойын іс-әрекеті бұл адамның өмір сүру процесімен жалғасады. Адамдар балалық кезде ойыншықпен ойнаса,
жақсы дидактикалық ойындармен, сюжетті ойындармен, тағы басқа конструктивті ойындармен ойнап, құрастыру ойындармен ойнаса, дамыту ойындармен ойнап атса, ал жас ерекшелігі өскен ерекшелігіне байланысты ол ойындардың мазмұны өзгереді. Шахмат ойыны, шашка ойыны деген сияқты спорт ойындары на олар ұласады жас ерекшелігі өскеннен кейін. Және сонымен қатар үлкен адамдар да өзара ойын ойнайды. Ол ойындарды біз айтамыз, жаңағы сөз қақпайластырып, бір-бірімен қалжыңдастырып, сөздерімен ауызша, яғни сөзбен өз арқылы үлкен адамдар да ойнап жатады. Жаңа сонда ойынның мәңгілік екені осылай неке дәлелденеді екен. Ойын күрделі процестің бірі болғанмен, ол белсенді жемісті бала үшін өте жемісті күрделі процесс болғанменен, ойын үлкен адамдар үшін де ойынның маңызы зор екен. Үлкендер ойнайтында ойындар, дамыту ойындары, ребустар шешу, шахматтар ойнау, шашкілер ойнау, домино ойнау үлкен адамдардың арасында, яғни спорттық ойындар менен ойын ойнау дегендер әлі күнге шейін неке бар. Оны өзімізде ойнаймыз мысалы. Ары қарата оқу іс-әрекетінде өзінің, яғни мәңгілік категория деген ұғым менен оны да айтамыз. Оқу адам неке бүгін оқып болдым, бүгін яғни диплом алдым немесе аттестат алдым деген сияқты оқуды аяқтап тастамайды. Оқу адамның барлық саналы өмірімен байланысты жүзеге асады. Оқуды сен қанша жасқа келсең де оқуыңды тоқтатпайсың. Қызмет барысында болсын, үйде демалып жатқаныңда болсын, кітап оқисың, газет журналдар, барлық яғни бұқара ақпараттарын мен оқып отырасың. Себебі оқу арқылы адам өзінің білімін шыңдап, өзінің рухани нәрін сол оқу арқылы алады. Себебі оқу іс-әрекеті адамның ой еңбегіменен ары қарата жүзеге асып, ой еңбегінің нәтижесін, ой еңбегіндегі яғни барлық жасалмай, жоспарланбай жүрген іс-әрекеттерін жүзеге асыруға мүмкіндік беретін үлкен ғылыми тұрғыдан да, әдістемелік тұрғыдан да, практикалық тұрғыдан да дәлелденіп, кәдімгі адам үшін маңызы өте зор іс-әрекеттің бірі, жемісті және нәтижелі іс-әрекеттің бірі осы оқу іс-әрекеті болып табылады. Ал еңбек іс-әрекеті бұл адамның барлық ғұмырында, яғни әсер ететін іс-әрекеттің бірі. Себебі еңбек адамды адам ететінде еңбек деп айтсақ, олай болса адам сонау бала кезінен бастап өз-өзіне қызмет етуінен бастап және ересектене келе үйіндегі отбасына көмектесуі, сонан кейін білім алып белгілі бір кәсіптің иесі болып, мамандықтың иесі болып, ары қарай өзінің ғұмырындағы яғни еңбек әрекетін жалғастырып, үлкен ұжым мен үлкен кәсіп орындарда қызмет етіп, белгілі бір маман болуында еңбек әрекетінің атқаратын рөлі, мәні, мағынасы және еңбектің осы психологиялық категория болып, оның да мәңгілік жасайтыны осыдан деп түсінейік. Еңбек себебі адам үшін ең маңызды іс-әрекеттің, ең жемісті, нәтижелі, маңызды және адамның барлық рухани, материалдық жағын қанағаттандыратын іс-әрекеттің бірі осы еңбек іс-әрекеті. Адам іс-әрекетінің ерекше сипаттамаларының бірі болып, адам іс-әрекеті саналы болады. Адам мақсатын және оған жету жолын белгілейді, түсінеді. Адам іс-әрекеті еңбек құралын дайындаумен, тұтынумен, сақтаумен байланысты. Сонымен қатар адам іс-әрекеті қоғамдық сипатта, іс-әрекеті қоғамдық сипатта болады. Ол міндетті түрде ұжымда және ұжым ішінде жүзеге асырылады. Адам іс-әрекет процесінде басқа адамдармен күрделі қатынастар жасайды. Іс-әрекет құрылымы. Іс-әрекет құрылымында үш негізгі құрылым бар іс-әрекеттің.
психологиясында мотивтер, мақсат, әрекет деген. Мотивтер дегеніміз түрткі себеп болады. Адамның іс-әрекетке ұмтылуына белгілі бір себептер, түрткілер, итермелеуші күш деп атаймыз. Ал мақсат дегеніміз мақсаттар сол іс-әрекеттің болашақ нәтижесін күні бұрын санада болжау және алдын ала бейнелеудің құралы болып табылады. Ал әрекет бір міндетті іске асыруға қажетті болған біршама біткен іс-әрекеттің бір элементі болып табылады. Одан кейін операция деген бар. Операция бұл әрекеттің белгілі бір орындалатын бөлігін операция деп атаймыз екен. Әрекет психологиясының негізгі құрылымында интериоризация, экстериоризация дейтін екі үлкен ұғым бар. Интериоризация бұл сырттан болған нәрселерді ішкі құбылысқа айналуын, сырттағы болған құбылыстың ішкі құбылысқа айналуын интериоризация десек, ал экстериоризация дегеніміз іштегі болғанның тысқа шығуын экстериоризация деп атаймыз. Осы іс-әрекет психологиясында тағы да бір айта кететін үлкен біздің ойымыз, мынау біздің ұлы ғұлама Әл-Фарабидің ойымен осы іс-әрекет психологиясын аяқтағым келеді. Әрекетіміз дұрыс болу үшін біздің баратын жолымыз оған дұрыс болу керек деген үлкен мағыналы сөзіменен осы іс-әрекет психологиясын аяқтағым келеді. Себебі іс-әрекет адамның барлық саналы да белсенді ғұмырының көрінісі болып табылады. Ал осы іс-әрекетке баратын жолды дұрыс таңдау, дұрыс жоспарлау ол әрбір адамның өзінің қолында. Құрметті студенттер, дәріске қатысып тыңдағандарыңыз үшін алғыс білдіремін. Рахмет.